сәлеметсіз бе құрметті студенттер бүгінгі тақырыбы өсімдік тіршілігінің факторлары және егіншілік заңдары бірінші сұрақ өсімдік тіршілігінің факторлары екінші егіншілік заңдары ауыл ауылшаруашылық дақылдарының өсімдік тіршілігі факторлармен қамтамасыз етілуі жоғары өнім алудың кепілі өсімдіктердің осы факторларға қоятын талаптары өсімдік тіршілігінің ғарыштық және жер бетіндегі факторлары өсімдік тіршілігі факторларын оптималдау топырақ құнарлығын арттыру және оны егіншілікке қолдану теориялық негіздері өсімдік өсіп жетілуіне қажетті негізгі факторлар жарық су ауа ауа жылу және көректік заттар міне жылуды алсақ мысалы егер температура неге жетпесе өсімдік өспейді міна ауа температурасы жылыса да 18-20 градусқа дейін жер жер жылу жер қызу керек вот жер 8-10 градус температураға жеткенде ғана өсімдіктер өсе бастайды келесі жарық дедік жарық болмаса көп өсімдіктер өспейді мысалы күнбағыс дейміз мына күннің көзі болып тұрмаса болып тұрмаса мысалы жеткілікті бізде су ә, жылылық бәрі жеткілікті болса да жарық болмаса мысалы күнбағыстар күнбағыс өспейді міне әрі қарай айтамыз су дейміз Ө, су ол деген өте жаңағындай қажетті фактор деп бір, бірінші фактор деп айтуға болады судан ә, несін жетпіспеуінен көп өсімдіктер өсе алмайды мысалы ә, ана ә, вегетационный период дейміз ғой өсіп жатқанда ә, сумен ә, полив жасап тұру керек мысалы картоптер 5-6 полив жазда Ә, сондай сондай өзінің ә, нормалары бар сол нормаларын беріп тұрғанда тек қана ә, оптималды ретте мысалы жарығы суы ә, ауа бәрі температурасы жетіп тұрса өсімдік жақсы өнім беруі мүмкін береді ауа дейміз ауада жетпесе мысалы жарық дедік қой мана жарық жетпесе мысалы рассадлрде ана подоконникке отырғызып жатырмыз ә, жарық жетпесе ол ұзын болып мына жарыққа қарай созылып тартылып ұзын болып өседі да сабағы ол жіп жіңішке болып жіп жіңішке вот ол деген ертең рассадыге пайдаға аспайды құлап қалады мысалы рассадыге неткенде де подоконникте жылу жарық күннің көзі бәрі түсіп бәрі өзінің ретінде болып тұр керек артық мөлшерде тағы да болмайды артық мөлшерде су берсек мысалы или ана температуранықты ә, көтеріп жіберсек ол да өсімдікті өлтіруі мүмкін өсімдікті өсе алмайды мысалы енді ары қарай айтып тұрмыз ғой мына жаңағы не көректік заттар деп ол минеральный заттар органикалық заттар ана ки, қажетті мына өсуіне өсімдіктер организміне ә, қажетті вот солардың бәрі қарағанда рет бір ретімен өзінің оптималды несінде болу керек мөлшерінде жақсы сау болыңыз сұрақтарыңыз болса қойыңыз